Үкімет зейнетақы жинақтарына кепілдік береді. Бұл туралы бүгін бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қоры басқарма төрағасының орынбасары Сәуле Егеубаева айтты. Статистика бойынша соңғы 4 айда зейнетақы қорына 92 миллиард теңге табыс түскен. Жалпы халықтың зейнетақы жинағы қазір 6,93 триллион теңгені құрады. Жұрттың алаңдауында себеп жоқ дейді қор басшылығы. Өйткені зейнетақы қорындағы қаржының 65% ең сенімді қаржы институттарының бақылауында. Ал ұлттық банктің шешімімен банктерге несие ретінде берілген 25% қаржының үлесі алдағы жылдары азаймақ.